Орал қаласында жетімдер үйінің түлектері үйсіз-күйсіздердің қатарына қосылуда. Оларға пана болатын жалғыз мекеме шаңырақ жасөспірімдер үйінен бөлмелі болуға бүгінде 200-дей жас кезекте тұрған көрінеді. Осы кезектің тым баяу жылжуы мен орын тапшылығын шешу жолы қандай болмақ? Тілшіміз жауап іздеп көрді. Виктория Сарачан балалар үйінің тәрбиеленушісі. Өмірден орнын таппақ болған 21 жасар бой жеткен, бүгінде бір баланың анасы, бірақ заңды түрде некесін қидырмаған күйеуі оларға қолғабыс көрсетпейтін көрінеді. Жилья у меня не было никогда своего. Менің өзімнің ешқашанда баспанам болып көрген жоқ. Қазір жалғыз басты анамын. Шаңырақ жасөспірімдер үйінен көмек сұрап барғанмын. Бірақ олар маған көмектесуден бас тартып, қайда арыздансаң да өзің біл, орын жоқ деп шығарып салды. Мен тіпті жертөледен орын берсе де келсерем, қатты қиналып жүрмін. Екі адамнан құралған отбасының қамытын мойыны алған Виктория қазір жұмысқа орналасып бауыр еті баласын асырап жүр. Бірақ түнейтін орын таба алмай талай рет қиналғанын есіне алады. Оған мұндай кезде көмек көрсететін жалғыз әпкесі ғана. Шынраке мест нету жить. Мен де жас дәуренде тәрбиелендім. Қазір отбасым бар, жұбайымның үйінде тұрып жатырмын. Ал Виктория шаңырақтан орын ала алмай жүр. Әр жерде бір қонады, пәтер жалдап тұруға қалтасы көтермейді. Жетімдер үйінің түлектері аяқтанып кеткенше пана болатын шаңырақ жасөспірімдер үйі негізінен 23 жасқа дейінгілерге арналғанымен, мұнда 60-тан аса ересектер өмір сүруде. Себебі балалы шағалы болып отырған қорғансыздардың бұдан басқа барар жерлері жоқ. Сарышан Виктория біздің бұрынғы жас дәуренінің түлегі. Ол өзінің кішкентай баласы бар, сосын жаңағы жолдасы бар. Екеуі мұнда былтыр біздерге акиматқа тіркеліп, қалалық әкімде болдық приемда, оның жаңағы үй мәселесі өте шешілмей жатыр, өшіретті отыр, общий өшіретті. Сондықтан шаңырақтан қазір оған комит беру комит жоқ. Мында қазір 115 бала жатыр, оның жаңағы кішкентай балдар 70. Сонымен қатар биылғы түлектер балалар ауылынан, облыстық балалар үйінен. Мында соларды жіберу керек, жаңағы 11-ші, 9-ші класты. Оларды қабылдайтын біздегі қазір орын жоқ. Биылғы жылы шаңырақта 40 тәрбиеленуші тұрғын үйге қол жеткізіпті. Викторияның айтуынша осындай кезекпен баспаналы болу үшін оның алдындағы 900 адам пәтер кілтін алуы керек екен. Шаңырақ жасөспірімдер үйіндегі орын жетіспеушілігін шешудің жалғыз жолы мына бос тұрған асхананы іске қосу. Мекеме директорының айтуынша, онда 50-ге жуық адамды қоныстандыруға болады. Осыдан 2 жыл бұрын оның бағасы 50 миллион теңгеге бағаланыпты. Бұл мәселе билік басындағылардың назарына түсіп, жасөспірімдер үйін кеңейту жайына көңіл бөлінетін күн жақын арада туады деп үміттенеміз. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы.